Олжас Әбішев денсаулық сақтау вице-министрі қызметіне 2018 жылы тағайындалған болатын. Қазіргі уақытта тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің қаржылық мониторинг комитеті экономикалық тергеу қызметінің Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішевтің ұсталғанын растайды. Ол бюджетті қаржыны жымқырды деген күдікке ілінді делінген хабарламада. Қазіргі уақытта тергеу шаралары жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық процесті кодекстің 201 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу мәліметтерін жариялауға болмайды. Олжас Әбішев денсаулық сақтау министрі қызметіне 2018 жылы тағайындалған болатын. Ол цифрландыру және ақпараттық қауіпсіздік мәселелер саласына жетекшілік етті. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.